Бул жерде жалпы биздин тепловоздардын электродвигательдерин жөндейтин завод. Биздин болашак Казакстандын дамууна үлес кошуп жатыр. Сонун үлкен нәтижелерин, жетістіктерін осы Құдай қаласа біздің сэндвич панельдермен жүзеге асырып жатырмыз. Жоғары жағы 6000 квадрат, общий площади 5000 квадрат метр болады. Қараңыздар, мына жерде темірмен жасалған колонналар болады. Бізге дейін өздері құрап қойған. Біз тек қана сэндвич панельдерді қойып бердік. Бұл жерде 5000 квадратты бір айда құрап бітірді. 2 кран, 5-6 шақты адам осының бәрін құрастырып жатыр. Өзіңіз ойлаңыз, сіздер күшіңізді, энергияңызды, қаражаттарыңызды үнемдейсіздер. Алматы QZ панель сіздермен бірге, бізбен бірге болыңыздар.